Эш болса, обязательно ауыл яшай. Ауылның келешегі эш орындары болғандағына барды Илмир Мәрдамшин. 25 жыл Пермь крайының Арда районында крестьян-фермер қожалығы тұтауыл. Оның тұрында жер кезіндегі бір татар ауылын соқлап қалушы деп айтып бола. Өзім ішілеген, өзім тұрған ауылда банкрот болды енді колхозшу, колхозны өзіме сатып алып енді, кішілерге эш орындарын беріп енді. И бу эш урын болгач, ауыл югалмый, ауыл яши. Илмир Мәрдәмшин кебек татар ауылы язмышына битараф булмаучылар Татарстанга 9-нчы тапкыр жыйылды. Узган ел эшмекерлер жыйыны пандемия аркасында болмаган. Биз инде мониторинг ясадык. Ресей көлемінде 4200 татар ауылы бар. Һәм татар ауылының яшәеше, үсеше киләчәге турында сүз алып барганда, әлбәттә, бик зур ролны безнең татар эшмәкәрләре тора. Кемдер тирлек осры, икенчеләре ат үрчетә, өченчеләре яшелчә үстерә, аларны хезмәт берләштерә. Татар халды эшкә бик соран кеше. Эш дисәң, эш астында үлергә риза. Татар ауылының киләчәге булмаса, Россия дигән зур ауылның киләчәге юбула алмый, юк. Жиынны Милли Шура рәисе Васил Шайхразиев ашып жиберді. Өз шығышында ол узған ел татар дүниясында болған мұхим оқиғаларын еске түсіре, бұйылға планлар білен ортақлаша. Хәр қатнашушыға татарның өсеш стратегиясы бөлек етілді. Кеңешлер де бар. Біз грантлар турында әйткенде, хәр уақытта да айтабыз, әйдәгіз грантлар бойынша ішлейбіз деп. Бүгінгі күнде 4 дәрежелі грантлар. Ол грант команда іші. Башта ойлайбыз нәрсе керек. Аңа грант язабыз, ұтабыз, тұрмышқа ұшырабыз, отчет беребіз, шыңа көре анда болырға керек. Иң бірінші проблема кадры. Ішкерлерге кіші жоқ. Ауыр проблема деп айтты менде, жетіштірген продукцияны орнаштыру, әбет бәйелер білен. Әлігі жиын ортақ проблемалар білен бөлішу орынында. Ішмекерлеріні бұршыған мәселелер хамғым мен татар ауылларының келешегі турында түрлі мейданшықларда фикір алыштылар. Татар ауылы деген сөзіне әйткәш, ол енді кішілер, бу ауылының түп мілкі ол жер, һәм су, һәм онда жетештіріле тұрған азық түлік. Мұндан тұш ауылда продукцияны жетештіру, оны ішкерту технологиялары қожалықны цифрлаштыруға бағышланған сүйлешулерде болды. Бүгін мен алғанда жиын программасы 3 күнге белгіленген, ертеге қатнашушылар Туқай район ауылларына сәфәр қылашақ, әйінде 2 апрель күні Қазанда Татарстан президенті қатнашында пленар отырыш күтіле. Елгес Шәкуров, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қонақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қорап болады.